Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 30 жыл. 1991 жылдан бастап, еліміз көптеген үлкен жетістіктерге жетті. Яғни білім саласы, ғылым саласы, спорт саласы болсын, көптеген жетістіктерге жетіп, әлемдік аренада танылып келе жатырмыз. Яғни бұл дегеніміз, біздің қазіргі өскелең ұрпақтың тәуелсіз елде өмір сүріп жатқанын мақтан ету керек деген сөз болып табылады. Қазір кезеңде тәуелсіздік алғаннан бері, яғни біздің экономикамыз қарқынды дамып келе жатыр. Елімізде көптеген зәулім үйлер, завод, фабрикалар ашылып, еліміздегі жұмыссыздық дәрежесі төмендеді. Қазіргі таңда елімізде көптеген жобалар жүзеге асырылады. Яғни бұл жобалардың бағдарламаларының арқасында біздің еліміздің деңгейі, дәрежесі жоғары болып келе жатыр. Яғни спорт саласы болсын, мәдениет саласы болсын, көптеген жұмыстар атқарылып, біздің мәдениетіміз, біздің тарихымыз, яғни өзге шетел елдерге танылып келе жатыр. Еліміз тәуелсіздік алғаннан бері, яғни жастарға көптеген қолдаулар көрсетіліп жатыр. Бұл дегеніміз біздің жастарымыз, яғни қазақстандықтар шет елдерде білім алуға, жұмыс жасауға, және де келіссөздер, тәжірибе алмасуға мүмкіндік алып отыр. Бұл дегеніміз еліміздің бүкіл әлемде танылып, шет елдерге біздің қазақ халқының мәдениетінің, яғни осындай халық бар екенін насихаттап жүргені болып есептеледі. Елімізде көптеген жобалар, бағдарламалар жүзеге асырылады. Солардың бірі, ең үлкен, ең ауқымды жобалардың бірі рухани жаңғыру бағдарламасы болып табылады. Яғни бұл бағдарламаның аясында көптеген іс-шаралар өткізіледі. Бұл іс-шаралар, яғни еліміздің әл-ауқатын жақсартуға және де еліміздің мәдениеті мен тарихын насихаттауға бағытталған.